Маусымның 10-11 күндері Орал қаласында шекара маңындағы әріптестікті арттыруға бағытталған Қазақстан-Ресей халықаралық форум өтеді. Бұл туралы Батыс Қазақстан облысының әкімі Нұрлан Ноғаев орталық коммуникациялар қызметіндегі брифингте хабарлады. Ресейдің 5 бірдей өңірімен шектесетін облыста кәсіпкерлердің бәсекеге қабілеттілігін арттыруға бағытталған кешенді жұмыстар қолға алынған. Бұл халықаралық форум соның бір ғана мысалы, деді облыс әкімі. Жалпы облыста ірілі ұсақты 250-ге жуық бірлескен компания жұмыс істейді. Кәсіпкерлік саласында 95 мың адам қызмет етеді. Өңірдің жалпы ішкі өнімі 1 триллион 800 миллиард теңгені құраса, оның 17% шағын және орта бизнестің үлесінде. Бұл көрсеткішті президент тапсырмасына сай 2020 жылы 50%-ға жеткізу жоспары бар. Өткен жылы Ресеймен сауда саттық айналымы 806,5 миллион долларды құраған, бұл көрсеткіш 2012 жылы 27,4%-ға кем болатын. Қазіргі таңда біз Батыс Қазақстан облысының ресми делегациясы көршілес 5 облысқа іссапармен барып қайтты. Әлеуметтік салада, экономикалық салада, білім, гуманитарлық, спорт, жалпы қоғамдағы барлық салалардағы қарым-қатынастарымызды анықтап, 5 облыстың ресми өкілдерімен, ресми билігімен келісім шарттарымыз бар, ынтымақтастық жөнінде.